Армысыздар, Ирбисили компаниясының эфирінде айтарым бар бағдарламасы студияда Альфия Умарова. Мемлекетті қызмет абыройлы міндет. Ал 23-ші маусым күні елімізде мемлекетті қызметшілер күні атап өтіледі. Дәл осы салада бірнеше жылдан бері қызмет етіп келе жатқан Павлодар облысы қаржы басқармасының экономиканы нақты секторын қаржыландыру және мониторинглеу бөлімінің бас маманы Самал Акимханова бізге студиямызға келіп отыр. Арнамыздан ауыспаңыздар. Сәлеметсізбе, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсізбе. Алда келе жатқан кәсіби мейрамыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Ең алдымен айта кетсеңіз, осы мемлекеттік қызметтегі еңбек өтіліңіз жалпы қанша жылды құрайды, қанша жылдан бері осы салада қызмет етіп келе жатырсыз, сіз кезегі өзіңізде. 2016 жылдан бастап мемлекеттік қызметтемін. Соның ішінде 6 жылдан аса қаржы басқармасының, Павлодар облысының қаржы басқармасында жұмыс істеп келемін. Яғни, нақты экономикалық секторды қаржыландыру және мониторинглеу бөлімінің бас маманы ретінде 6 жылдан бері қызмет етіп келе жатырсыз. Бұл ретте еңбек жолыңыз жалпы бірден мемлекеттік қызметтен басталды ма, осы жайлы айта кетсеңіз? Негізінде жоқ. Негізінде мен ұстаздық жолынан осы мемлекеттік қызметке келдім. Инеуда математика сабағынан ұстаздық еттім, иә. Бұл ретте айта кетсеңіз, жалпы неліктен қаржы саласы? Өйткені қаржы саласында менің нағаш атам Молдағали Балташұлы Ертіс ауданында 30 жылдан аса қаржы бөлімінің басшысы болып, осы жұмыста ол қаржы жұмысының үздігі атағының иегері, Ертіс ауданының құрметті азаматы болып жұмыс еткен болатын. Осы атамның ізін басып қаржы саласына келдім. Бұл ретте жалпы айта кетсеңіз, Павлодар облысы қаржы басқармасындағы бөлім жалпы қандай қызметті жүзеге асырады? Жалпы қандай жұмысты жүзеге асырасыздар сіз кезегіңізде? Былай айтсақ, жыл басында осы нақты сектордың әрбір бюджеттік бағдарлама әкімшілігі бойынша бір жылға берілген қаржыландыру жоспарланады, бекітіледі. Және осы жоспар бойынша біздің бөліміз әр сайын қалай игерілуін мониторинг жасап, есеп құрастырамыз. Және де сонымен қатар осы облыс бойынша даму бюджеті бойынша атқарылуы туралы есеп қалыптастырамыз. Тағы басқа көптеген облыс бойынша жұмыс қаржыландыру игерілуінің мониторингі бойынша жұмыс жасап тұрамыз. Бұл ретте ұстаздық қызметтен еңбек өтілім жалпы басталған болатын деп айтып өттіңіз. Неліктен мемлекеттік қызметті таңдадыңыз? Бәлкім айналаңыз әсер еткен шығар? Иә, шын айтсам, айналамда осы мемлекеттік қызметте жүрген көп адам бар. Оның ішінде жаңаға айтқан атам да болсын, менің өзі әкемде Жұмажанов Қайырбай Бесімбайұлы көп жылдар бойы салық басқармасында адал да қызмет еткен болатын, сол жерден зейнетке шыққан болатын. Енді отбасы құрып, Акимхановтар жанұясына келін болып келдім. Осы жанұяда да менің қайнатам Акимханов Халел Хайрыллаұлы көптен бері басшылық қызмет етіп, құрмет орденімен, мемлекеттік қызметшінің үздігі марапаттармен белгіленген болатын. Осы адамдарды үлгі тұтып, өз жолымды мемлекеттік қызмет жолында бастадым. Бұл ретте жалпы мемлекеттік қызметке келген кезде әрі қызметкердің оң имиджін қалыптастыру бұл ұзақ және шынымен де күрделі процесс. Сіздің ойыңызша жалпы мемлекеттік қызметшінің бойына тән қасиеттер қандай болу керек?
Әрине ол шын мәнде өз еліне деген патриот болу керек. Жеке бойындағы қасиетін алсақ, ол адал болып, әділ болу керек. Сонымен қатар жауапкершілігі және адамгершілігі мол болу керек. Өйткені мемлекеттік қызмет ол өте жауапкершілігі мол және күнделікті осы еліне болсын, қоғамға қызмет етуінде ортақ игілік үшін барын салу керек. Сондықтан да осы барлық қасиеттер мемлекеттік қызметкердің бойында, тұлғасында болу керек деп есептеймін. Ал жалпы осы мемлекеттік қызметке келгісі келетін жастарға қандай кеңес берер едіңіз? Кеңес ол ең алдымен мемлекеттік қызмет ол өте жауапкершілігі мол қызмет. Яғни осыны дұрыс түсініп, сезініп, саналы түрде келу керек деп есептеймін өз басым. Жауапкершілікпен, яғни толықтай жауапкершілікпен қарап. Толықтай жауапкершілікпен келу керек. Енді кезекте жалпы әйел адам ретінде мемлекеттік қызметте жүрсіз, иә? Бір жағынан жанұяңыз бар, отбасы. Екінші жағынан өзіңіздің жұмысыңыз. Жалпы ауыр емес пе? Әрине, ауыр деп те айтуға болады. Бірақ бәрін үлгеріп енді тырысамын. Ол көбінесе көбінде ата-енем бар. Сол кісілер маған өте көп көмегін көрсетіп жатыр. Балалармен болсын, үйде болсын, көмектері көп тиіп жатыр маған. Сондықтан бұл, былай айтсам, тәжірибемен келетін нәрсе. Бірақ өз қасиеттерімді де дамытуға, әр қарай өзімді дамытуға тырысамын. Сол үшін де уақыт табуға тырысамын. Яғни отбасының қолдауы да бұл жерде маңызды рөл ойнайды. Маңызды. Ал енді осы 2016 жылдан бері мемлекеттік қызметтесіз. Осы 8 жылға жуық уақыт аралығында жұмыс орнын ауыстырамын деген ой келмеді ме ойыңызға? Жоқ. Ондай ой туындаған да жоқ. Жұмысым ұнайды өзіме. Негізі цифрлармен жұмыс істеуді жақсы көретін болатынмын. Математиканы жақсы көретінмін. Сол үшін мүмкін. Жалпы мемлекеттік қызметшіге қандай талаптар қойылады? Әр адам келіп мемлекеттік қызметке орналаса алмайды ғой. Иә, әрине. Ол, былай айтсақ, Қазақстан, ең алдымен заңға келсек, Қазақстан Республикасының азаматтығы болу керек. Сосын жасы 18-ден асу керек. Сонымен қатар қарапайым болу, моральдік, әдептік нормаларды сақтау және де қазіргі таңда мемлекеттік қызметшіге қойылатын талаптар күшейуде. Сондықтан бұл жақтан қарасақ, өз-өзін дұрыс ұстап, дұрыс әрекет етіп, қарапайым, сонымен қатар моральдік әдептік нормаларды сақтай білу және де әдеп кодексіне сай талаптар қойылады. Яғни бұл толығымен мемлекеттік қызметшінің бойына қойылатын талаптар мен қасиеттер деп өзіңіз айтып өттіңіз. Бұл ретте тағы да ойыңызбен бөлісе кетсеңіз, мемлекеттік қызметке ауысамын деушілер өзіңіз сияқты, мысалы сіз ұстаздық қызметтен бастап мемлекеттік қызметке ауыстыңыз. Дәл осындай ауысамын немесе бір жұмыс орнымды ауыстырғым келеді деген жастарға қандай кеңес бересіз? Ең алдымен әр жұмыста өз біліктілігін көрсете алу, білімділігі болу керек әрине. Сонымен қатар
бұл жауап, өте жауапкершілігі жоғары қызмет екенін түсіну керек. Сондықтан саналы түрде келу керек. Жалпы мемлекеттік қызмет деген ол абыройлы міндет екенін өзіңіз айтып өттіңіз. Жалпы халық алдында қандай жауапкершілігі болу керек, осыған тоқтала кетсек? Иә, әрине, мемлекеттік қызмет ол ең алдымен халық алдында жауапкершілік және күнделікті еліне болсын, қоғамға қызмет ету, ортақ игілік үшін барын салу, осыны түсіну керек. Біздің саламызда мысалы үшін облыс бюджетінің игерілуі бойынша есеп жасап, көрсеткішіне күнделікті бірлесіп жұмыс жасаймыз. Сондықтан әрбір мемлекеттік қызметші ел сенімін алғашқы орынға қою тиіс деп ойлаймын. Өз жұмысының маңыздылығын сезіну қажет. Толықтай келісемін. Бүгін студияға арнайы уақыт бөліп келгеніңіз үшін сізге алғысымды білдіремін. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілеймін және келе жатқан кәсіби мерекеңізбен құттықтаймын. Жақсы, рахмет. Мен де өз әріптестерімді келе жатқан кәсіби мерекемен құттықтаймын. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Қымбатты телекөрермен, айтар ұсыныстарыңыз бен пікірлеріңіз бар болса, редакцияға хабарласуды ұмытпаңыз. Телефон номері 557640. Дәл қазір назарларыңызға орыс тіліндегі жаңалықтарды ұсынамыз. Аман сау болыңыздар.